түсінетін көрермен. Сәлем. Ойнымыздың басын әдемі мақалмен бастайық. Білсеңізді, қыздың назы 40 жігітті мас қылады дейді. Мына залда біздің назымызға қарап, біраз жігіттер бір мас болып отқан сияқты ғой. Қыздар. Бізде барама, қоңыздар. Біздің назымыздың градусы жоғары. Жоғары деп. Алина, біздің назымызға қарап бір мас болып отқан жігіттер сендерге қарап бірден естерін жиып алатын шығар. Сендер бір нәрсе десеңдерші. ЗАГСқа туралы осы жерде айтайын ба? Өзім айтам. Біле білсең, бізге де жігіт қарай. Алина, дұрыс қой. Әрбір жігіт неге келген соң өзіне тиісті жазасын алу керек қой. Дейсің, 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 басамын, дейсің, әдем әдем болып неге өрсіп тұрсыңдар? Біле білсеңдер, сұлулық әлемді құтқарады. Негізі дұрыс айтқан. Бірақ осы сөз шығарғанда мойын соны маған жауап бер, жеке айтатын әңгіме бар. Қыздар, қойыңдар, бізге қаншама жігіт қарап отыр. Қызға қанша қызға қарасаң, сонша жалана түседі. Жігіттер мына біздерге қарап отырыңыздар, мыналарға қарап көңіл күйлер түсірмей. Манекен, сен бізді айтып тұрсың ба? Қазына салфеткамен бетімді бір сүрт өтсем, бүкіл сұлулығым салфеткеде қалып кетеді ғой. Мән беріп қараса, мақалдардың бәрі мыналарға арналған екен. Бізде мақал айтайық. Ектен ортасында шығын өледі дейді. Біз Қазақ ұлттық аграрлық университетінеміз. Аграрный деп басқа қалаға, басқа университеттерге барғанда аграрныйдамыз деп айтсақ, бірден көз алдарына мына кісілер елестетіп отыр. Негізі бұл оқу орнында біз де оқимыз. Просто мына кісілердің бөлендесінде көрінбей қалып кете бересің. Содан кейін аграрный дегенде бізді ауыл шаруашылық ауылдан деп бір ауылға апарып тастайды. Нет, мы тоже городские. Индира, подтверди. Да, да. Айдана, подтверди. Да. Подтверди. Алина, подтверди. А, подтверди, подтверди. Кісілеріміз, біз жігіттермен танысқан кезде бізден қай оқушылар деп сұрайды. Енді біз Қазақ ұлттық аграрлық университетіне біз қазынаудамыз деп айтсақ, бірден айтады да, ол жерге бір грант болған үшін амал жоқ оқып отырсыңдар ма деп. Жоқ, бізге ұнайды осы жерде оқыған, біз әдейі келіп түстік осы жерге. Университетіміздің 85 жылдық мерейтойы өтті. Баршаларыңыз куәсі болдыңыздар, Ұлан Асыр Республика сарайында той болды. Шетелден қонақтар келді. Сол кезде біздің Гүлбану би ансамблі байқасаңыздар арбамен биледі. Арбамен қалай биледі, той бітті. Қазақстанның 5,5 миллион астық шетелге экспортталып кетті ғой. Рас қой. Ол біздің ректорымыз Есбол Тілектес Исабайұлының бір керемет сайырлы саясаты деп білемін. Және сіздердің еңбектеріңізді. 90 жылдықта күріштен біле күріштеріңіз өтіспедік ба? Енді қыз болған соң, қыз назымен. Жігіттерге назымызды айтайық. Осы жігіттер сөздің шыны керек мына біз сіздер мәшет түсінбейміз. Осы сіздер неге біз көшеде кетіп бара жатсақ артымыздан қарындас, жоқ, не ол қау деген? Жо,
Çok emme. Sonan kim ne? Cigitler aydan eken. O kızlar kizdesüge şakırsan rahat. Onlar kün de kizdesüge şığa verin. Ükken onlar teğen ğıdıradı o. Bərim biz töleyimiz de. Çok sep deseyik. Sizden kizdesüge şıkkanda kız o. Koş de tamaktan o. Kafede de kaltalarımız. O o mıksa balıstı. Kız o keşke kapatsa bir taksimen şağırsalarım. Dip 20 denge samanasında kursa. 12 min denge. Şaşlarınızı cüsanızdır, cüdünüzdür, onunuz apşagada durma, o şişan bu. Ah, biz kızlar kalay dayındalım, biz sizlerge dayındalım şağımız. En başında şaşımızdı bir alayımız. O prическа деп аталат, ол қасықта 5 мың теңге тұрады. Одан кейін мына бетімізді. Одан кейін мына бетімізді бояп аламыз, ол макияж, мейкап деп аталат. Ол да 5 мың тұрады. Мына кірпік өзімдікі деп тұрсыздар ма? Жоқ, оны да ұзын қылып жабыстырып аламыз. Ол 4 мың теңге тұрады. Анық есептесетін болсақ, бастың өзіне 14 мыңға кіріп кетіп тұрсыздар ма? Шындық осы жігіттер, біз сіздерге дайындалып шығамыз, дұрыс па қыздар? Иә. Қанша ойлаш, солай дайындалып шыққан кезде жаңбыр жауып кетсе. Көз алдыңда 14 мың теңге жерге ағып жатады ғой. Содан кейін тағы жігіттер түсінбейдіңіз да, сіздер осы неге біз көшеде кетіп барсақ артымыздан қарындас, қарындас түсіп қалды бізді. Жоқ, рас қой қыздар, айта ма? Айта, жоқ, не ол, не ол түсіп қалатқан? Еще артына қарасаң жығыр туып күледі ғой. Айналайындар ау, есіктен бір түсіп келе жатыр ғой. Не түсі деп таусылатын кезі болды ғой. Дейсің, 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 барсам демейсің, сағынып кеңгелсең, кейдесің, келмейсің. На жерде бірінші курстың жігіттері бар ғой, сіздерге айтарым, сіздер білесіздер, жігіттің екі сөйлеген өлгені деп. Ауылда бір намыспен келіп, екі сөйлемеген, сөйтіп жүресіздер. Ал сіздер білмейсіздер, мына қыздардың көреміз деген көнгені. Университетінің қаншайым командасын құрылғанына 8 ай болды. 8 айдың ішінде жетістіктерін жаңа айтып отыр. Жақында ғана Шымкент қаласының әкімінің кубогында гран-при иегер атандық. Ойбай, бұлар қалай ат, қалай ат деп отқан шығарсыздар. Бәріміз Шымкенттеміз, солай ат кеттік. Содан кейін Астана қаласында күні кеше ғана жастар клубы өтті, студенттер күніне арналған мерекелерімізбен. Сол жерде 15 команданың ішінен жүлделі 2-ші орынды иемденіп келіп отырмыз. Алла рахмет ойлаға айтсын. Ертең Алматы ашық лигасы осыдан 8 ай бұрын басталған. 20 команда онда бақ сынап келген. Сол 20-дің ішінен ақтық мәреге финалға 5 команда ғана жолдама алды. Ал қыздарымыз сол 5-тіктің ішінде бар. Ертең кешкі сағат 7-де бізді қолдауға келіңіздер. Біз сіздерді күтеміз, сіздер бізден бір керемет әзіл күтіңіздер. Ал енді Қазақ ұлттық аграрлық университетінің абыройын асқақтатсам деген ниетпен жүрген әзілқой қыздарымызбен таныс болыңыздар. Дадашева Руя Абза. Алса қойындар. ППЖ деген. Елі Таңшолпан. Танчо, университет тұрақтары дедің мұқты ғой. Ансамек Алина, тоже құрмашы. Және сұлу да сымбатты, бүгін туылған күні құттықтап қойсаңыздар ма? Сұлу Айдана. Агрофак. Агрофак өйтетсін. Және де Маханова Индира тоже аграрлық факультеті. Және де біздің арамызда тағы да бір команданың кереметтей өнер көрсетуіне атсалысып жүрген, біздің бұл жерде түрі көрінбейді, бірақ жаңа музыка ойып отырған қыз бар бізде. Ол қыз тоже ТППЖ факультетінен Оспай Рабиева. Ең үлкен алғысымыз университет басшылығына, және де бізді қолдау көрсетіп, біздің жеңісімізге шынайы қуанатын Әшірәлі Сматов мырзаға. Сіздердің алдарыңызда қазақ ұлттық аграрлық
Қазақ университеті қаншайым командасы. Сіздерді күтеміз, ұмытпаңызды. Рахмет. Жүрегім мені ұшырмай.